Сайлау учаскелерінде заң бұзушылықтар байқалған жоқ. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы парламенттік ассамблеясының өкілдері осылай деп мәліметті. Халықаралық миссияның 9 өкілінің басым бөлігі елордадағы дауыс беру науқанын қадағалап жүр. Ақмола өңіріне де шықпақ. Парламенттік ассамблея мүшелері елде өтіп жатқан президенттік сайлауға көңілдері толатындарын және халықтың дауыс беру белсенділігін ерекше атап өтті. Мы, безусловно, в первую очередь смотрим, соответствуют ли выборы. Ең алдымен біз сайлау процесінің Қазақстанның заңнамасына сай өткізілуін қадағалап жүрміз. Әзірге біз заңның бұзылғанын байқаған жоқпыз. Азаматтардың дауыс беруіне ешкім кедергі жасаған жоқ.